Айсылу, сізді шақырам, ортаға келіңіз. Қалыңыз қалай? Жақсы, өзіңіз қалайсыз? Шүкір, аман есен. Сізді үнемі көлікпен көруші едім. Бүгін шалбар кейіпсіз. Поддержка деп. Келістіңіздер ма? Келіскен деп. Ақылдасып, киімді таңдап? Мен ойлайым, тоже спортивкамен келді, бұл спортивный киім келді. А, ол да жақсы, шақырайық, келі қойыз. Ана жоқ, наоборот болып қалды, мен оны жалып көлікке. Жоқ, сіздер сөйлестіңіздер ма, саламатсыз ба? Саламатсыз. Сөйлеспедіңіздер, қолдау көрсетем, бұл кісі бұлай кейнет дегеннен кейін, мен кейіп келдім дейді. Қызық болды ғой. Жоқ, сіздер сөйлестіңіздер ма? Жоқ, кеше кездестік, бірақ та киім туралы біз сөйлескен жоқпыз. А енді неден шығарылған ол, ой, неден туындады? Енді рэперлер всегда енді спортивный жүректі. Алдындағы киіміне қарап па? Басқа киім жоқ деп ойладыңыз ба рэпердің? Жоқ, сонда сондай, сапасондай келеді деп ойладыңыз. Тамадамын деді ғой, анда-санда, көрдіңіз ғой енді. Жоқ, тамада емес екен акасы, шатасып айтып қойыпты. Шатасып? Е, сен студияда жұмыс деп өлең жазады екен бұл кісі, ал тойларға шықпайды екен. А, болыпты. Кездестіңіздер ғой демек, е? Е. Ал, қалыңыз қалай, сіздің жағдайыңызды білейік. Бәрі жақсы. Жақсы өтіп отыр күндерім. Кеше кездестік, сөйлестік. Анда кішкене шулы жерге бардық, кішкене адамдар көп болды, бірақ та бірімізді кішкене болсын танып білдік. Фото видео бар ма еді? Фото бар, видео жоқ. Фото болса, фотоны көрейік. Үйде кім бастық деген әңгіме ғой бұл жерде, иә? Бірінші қатарға шығып қойған. Әп-әдемі. Болды ма? Иә. Енді беріліп қарайын ба деп отырсам, не болды сіздерге? Соңғы уақытта ешқайсы бір қызықты дүние түсірмейтін болған видеоларыңыз жоқ. Неге? Келесі жолы түсіреміз, Анна ханым. Кім айтып жатыр екен бұны? Диана? Бізде бар деп отырмын. А? Көреміз ортаға шыққан кезде. Алдында әйтеу ренжісіп қалған кезде баяғы бір мұрағатты ақтарып видео көрсеткен болатын біз, естеріңізде болса. Мына кісінің қатысуымен өткен тағы да анау телехикаяларыңыздың жалғасын күтіп жүрміз әлі сарғайып. Сондықтан видео деп мына жерде отыра бермеңіздер. Ал, кездесіпсіздер, сөйлесіпсіздер, не білдіңіз Айсылу туралы? Айсылу туралы қатты бір танып білген жоқпын, бірақ өзім ойымдағы қыз деп ойлаймын әлі күнге дейін. Мен ойлап келген қыз деп. Біраз уақыт аздау болып жатыр, енді мен өмірімде жұмыстар бір-бірімен байланысып, уақыт аз болып. Бірақ кеше сөйлестік. Анжал, таныс кезінде мен сұрадым ғой, ата-анаңыз біле ма деп бұл жерге келгеніңіз, ол кісі иә деді. Оказывается, ата мама папасын бұл кісі аға апай дейді екен. А мамасын кімді айтам дедіңіз? Мама, әжемнің апайын мама дейсіз, иә? Жоқ, әжемнің апамның бірінші қызы ғой, үлкен қызы. Соны мама дейді екен де, ал туған әкешесін аға апай деген оны кеше білдім. Сосын сұрадым, үйдегілер не айтып жатыр, қандай ойда деп айтып едім папасы. Папасы бүйтіп айтқан ғой, бұл қызды сен сындыра алмайсың ғой деп бір. Неге? Білмеймін сол, неге деп едім, жауап берген жоқ дұрыстап. Өзіңіз айта қойыңыз, әкеңіз. Көп сөйлеспейміз. Ерасыл сізге де айттау деймін, иә, сіздің әкеңіз, иә? Сіздің әкеңіз солай айтқан ба еді Диана туралы? Жоқ, мен айтамын всегда, сынбайтын қыз жоқ, сындыра алмайтын жігіт көп па деп. Сол үшін любой жігіт сындырады деп ойлаймын, любой қызды ұнаса деген. Тым жақсы жігіт келіп отыр ғой енді. Жоқ, сол кез келген жігіт сындырады деп ойлаймын қызды деген, егер дұрыс подход жасаса. Ассалау алейкум бауырым. Уағалейкум алейкум. Ал, иә, айта қойыңыз, әкеңіз не айтып жатыр? Көп сөйлеспейміз негізі жалпы. Жақында сөйлестік, сол кеше ма алдың күні ма, сол эфирге шыққанды көріпті. Сол кезде кішкене сөйлесіп қалып бір екі минут. Сондай ойы. Ал өзіңіздің ойыңыз қандай? Өзім ойым сона жігіттік сияқты ғой, атың қалай бірақ. Ерасыл. Ерасыл аха. Ерасылдың айтқан сөзімен қосыламын десеңізші. Қосыламыз, еркектердің бәрі солай ойлайды ғой, өзіне сенімді болғандықтан. Ой, қол жеткізіп отырғаннан кейін риза болып отырғанын қараш. Алдында деген гүлін сыйлап, бүйтіп отырушы еді, Диана қашан маған қарайды деп, қазір емін еркін отыр ғой жігіт болып. Сіздер туралы бірақ бізге келіп түскен пікірлер бар екен, оқып шығайық. Айсылу, танысып көр, мүмкін сенің адамың болар. Айсылу бақытты болуға лайықты қыз, тәрбиелі, мінезі жақсы, жүзі жылы қыз. Нұргүл жазыпты. Молодец жігіт, наймандарға сәлем от души.
Айсылу қызыма жақсы Айдар деген жігіт келіп отыр. Екеуінен жұп көрінеді. Болашағы жарқын жігіт келіп отыр. Жібер балма. Жігіт жақсы. Шын көңілмен келіп отыр. Айсылу жұп болмайды. Өте шамалы депті. Айдар керемет, тағы ән талап етем. Талап етемін қалай кетті, ал? Ал, осы? Біздің көрермендердің сұрауы бойынша тағы да ән болса дейді. Дайындықсыз ба, білмеймін де қалай болар екен? Жоқ, негізі менде сондай ой болған. Жаңа әнім жақында өзіміз дайындағанбыз. Аранжировкасын жасап, сөзін Тимур деген бауырым жазып, солай бір жасаған болатынбыз. Арнай Айсылуға арнап айтуға болады. Олай болса, ортаға шақырамысыз да? Кімде сары микрофон бар? Қарай салыңыздар, жігіттер, қыздар. Жасылан, не болды? Ақырын жүретін болыпсыз ғой. Олай болса, Жасыланға үміткер болыңыз келсе, көріп алдыңыздар ғой. Келіңіз, танысып, көріңіз, ал біз кезекті сізге береміз. Ортаға шығасыз ба, қалай болар? Дайын болса шығамыз ғой. Дайын шығар? Ал? Бәрін енді ортаға шығып келесек, көңілдірек. Қасыма келсеңізші. Бейл күлесі ба, күлмейсі ба? Микрофон, микрофон беріңсеңізші. Ал бізде қазір жарнама деп айтыңызші. Ешкімге бұйырмаған бақыт. Ал бізде қазір жарнама. Бір болайық жобасы біз жалғастырамыз. Ортада Айсылу, Айдар екеу отыр. Кездесті. Кездестіңіздер ғой? Кеше кездестіге. Керемет ән орындады бізге, ұнады ма сіздерге?
Рахмет. Ал, Айсулу, сіздің көңіліңізден шықты ма? Я, күшті, даусын күшті екен, рахмет. Айтып тұрасы өлендер. Сен айтсам болды. Негізі. Ерасыл, дұрыс-дұрыс қадам жасап жатыр ма? Сіздің сөзіңізге жаңа қосылған еді ғой, сіз үйретіп қойсаңызшы, бейт сөйт деп. Әдемі қадам жасап отыр ғой, әдемі әдемі ондай. Пулотны раз-два мен кіріп кетіп отыр ғой. Анақам сұрттады. Микрофон. Қоя ұш. Жоқ, анақаным, эфирда ғана жасамай, сұртта да жасасын деп отырым да енді қоттарын. Жасап жүр мекен, Айдар? Қандай әрекет жасап жатсыз қыздың көңіліне шығуға? Қазірен сол уақыт аздығы біраз кедергі жасап отыр. Бірақ болашақта жасаймын. Біздің қыз бала деген тәтіні жақсы көреді, гүл шоқтарын жақсы көреді. Бәрін сұрап алдым, не ұнайды, бәрін әңгімелесі бол жайлы. Айттыңыз ба, Айсұлу? Иә, айттым. Ананы жақсы көреді, ананы жақсы көреді. Нені жақсы көресіз? Что орхидея мен пион ұнайды маған, и сладкая шкамы деп айттым. Алтын әшеке бейім ұнайды деп айтқан жоқсыз ба? Алтын әшеке, енді ол әлі ерте деп ойлаймын оны айтқанға. Шубы десе артта бота дірете қалған ба? Февраль айына жақындап қалдық. Бірақ оған қарамастан бір кісі де жоқ, шуба да жоқ. Жаңа енді әндетіп жатыр, Айдар Мадинаның дауысы шығып жатыр. Жұп көрем, махаббат, махаббат деп. Шындығыңызды айтатын едіңіз ғой әлде бұл жолда сарказм ба? Жоқ, негізі жұп. Мә, анақаны неге сұрадыңыз? Мен негізі әзілдеп айтқан баған ән айтқан кезде бұлай бойлары бір-біріне ұқсайды екен, келеді екен деп ше. Бірақ шынымды айтайын ба? Айтыңыз, қалай бар солай. Шынымды айтсам, Айсұлудың кемейді Айсұлуға, Айсұлудың талғамындағы емес секілді. Бір тағы да кішкене сөйлесіп көреді де, енді жігіттің көңіліне қарап кейін қайтаратын секілді. Деген ойдамын, енді өзім ойым. Сондай. Көрерміз. Ал, Марико, сіздің көмегіңізге жүгінейікші. Ала көзіңізбен жасұлан қарамаңыз. Қарамаш маған етіп. Ал, жұп көресіз бе? Шыны керек. Білім, Айсұлудың көзі қарасында басқа жігіт сияқты. Екеуі, ну, елуде елу келеді, бірақ 100% деп айта алмаймын. Қанша рет кездеседі? Сол бір апта берем, бір апта. Жасұлан. Мазан бәрін алдым өз, ашылдым бәрін де. Жоқ, түсінбеймін, ана қан бәрін келеді да, елуде елу деп үш кездесу, ешкімді қоспадың ғой, бір өт қоссайын алайын ау. Әзірді жұп көрейік та. Қоштайық. Не істеп отырсыңдар, екеуіңізге? А, деп, Мариям. Тез, тез. Бір жаңғы тығып отырған микрофон. Сөйлеймін деп. Сәлеметсіз бе, қош келдіңіз. Не бәрің ванға болып өткенсіңдер ма? Немене шығып көрмейміз, екі-үш кездесіп қайтарады. Сұрақ қойыңыз. Енді айтқым келеді. Мен үшін былай жарасып тұрсыздар да, жақсы жігіт екеніңіз көрініп тұр. Енді білмеймін, сұрағым жоқ. Не ойлап отырсыз әлде, бір жаңғы жынданып отырсыз ба? Жұлып алдыңыз ғой қолынан микрофонды? Жоқ, микрофонды тығып алып отырады да, бермейді. Бір жан, неге микрофонды тығып алып отырасыз? Жоқ, тыққан жоқ, мені немен сұрамады содан кейін. Басталды, өз ара мафия мына жерде, кім не істеп жүрген? Сұрағыңыз бар ма, үміткерге сұрақ қойыңыз, Айдар? Сұрақ енді болашақ жарым деп көретіндей бір қасиеттерін байқадыңыз ба Айсұлудың бойынан? Енді таныстық үстіндеміз ғой. Жалпы ондай нәрсе айта алмаймын әзірше. Бірақ енді ақылды, сүйкімді, әдемі ұнап отыр. Енді ондай нәрсе әлі айта алмаймын деп ойлаймын. Әлі ертерек дейсіз ғой. Мариям, не болды бір жан сұрағынан кейін? Иә, бір сұрақ есіме түсіп кетті. Андай бар ғой. Болашақ жарым, мысалы көп жігіттер айтады да, болашақ жарым менің анама ұқсау керек, анамдай болу керек дейді. Алдында бір Алтай ағаның бір сөзі бар еді айтқанша, менің анама ұқсау керек или анамның жасаған нәрселерін маған жасау керек дейді ма, осындай бірдеңе айтты. Сіз соған көзқарасыңыз қалай, сіздің анаңыздай болу керек па болашақ жарыңыз? Жоқ, ол өзі ондай сөз бар ғой, бұрыннан бар. Өз даже ана жұптардың өзі бір бірлеріне ұқсап атады түрлері ше, қыз үйіндегі мамасына ұқсап атады түр сипаты ше, ондай бар өзі жалпы. Мен туысқандарыма ұқсайды негізі Айсұлудың түрі. Иә, айтады ғой ана ханым. Жоқ, түрінен бөлек. Түрінен сұрақты осылай түсініп отырмын да. Иә, түрінен бөлек былай қасиеттері жасасын айтып жатыр. Мысалы, менің анам осындай, менің адамның бойында осындай қасиет бар және жарымнан сондай нәрсені көргім келеді деп. Мен барлығын көре аламын.
өйткені мен шығыстың менталитетімен өскендіктен, тура мен ойлаған қыз мінезі бәрі сондай. Жақсы, қатысушылар кішкене жинақталайықшы, Айбек. Ассалам алейкум, Айдар, қош келдің. Я, Айдарға айттың келіп отқаны. Айдар бауырым, өзің сенімді, сезімің берік болса, соңына дейін барасың. Көп адамдар енді айта береді, ұқсайды, ұқсамай, жарасады, жараспайды деп. Өз-өзіңе мықты болсаң, өзің сезіміңді соңына дейін жеткізем десең, біраз нәрсеге барасың, мысалы соңына айтып отыр. И бір сұрақ қойғым келіп отыр, Айдар бауырым. Отбасылық жағдайға көз қарасың, және отбасылық жағдайда көбінесе бір тараптан емес, екі тараптан көп жағдайлар болады, мысалы ұрыс-керіс дегендей. Сол кезде қалай ойлайсың, ер адам көп жағдайда ер адам кінәлі бола ма, екі тараптан да ба? Ер адам болып өзіңе аласың ба, или мысалы өзіңдікі бұрыс болса да мысалы әйеліңнен көресің ба деген сұрақ. Жоқ, енді бұндай ұрыс болады ғой, енді любой жерде. Ал ұрыс болған кезде еркек бір кішкене қоя салу керек деп ойлаймын. Солай ойлаймын, қоя салып кішкене сондай ғана бағалайды да, өйткені әйел жеңе алмайды ешқашан. Осындай жауап күтіп отқанмын, молодец. Жақсы, кенже. Айсұлуға сұрағым бар. Жалпы Айсұлу, егер де жігіттің жағдайы кемей тұр, тек қана алып қашамыз, беті жарғана болады десе, оған көзқарасың қалай жалпы алып қашуға деген? Мен алып қашуға деген көзқарасым жаман. Маған ұнамайды алып қашу деген. Мен кәдімгі үйден алып, солай болу керек. Алып қашуға қарсымын. Той жасай ма? Жоқ, кейбір жағдайларда болады ғой енді. Той жасамай ақ алып қашып, барлығында келісіп, екі жақтың келісімімен алып қашатын ондайға мен өз басым келісемін. А егер де мысалға бір-бірін танымай, бір өтіп баратқан қызды алып қашып кеттің, мен келіспеймін. Бірақ егер келісіп тұрса, ол нормальный деп есептеймін, бірақ білмеймін, ол неге ол ойын. Я, жоқ, если бір-бірін жақсы көріп, келісіп алып қашса, ол да мен де ойлаймын, ол дұрыс деп. А если танымай ол қызды, просто алып қашып кеттің, оған қарсымын мен. Жоқ, мысалы сіздер жүріп жүрсіздер, я? Сосын махаббат ортада, сезім барлығы бар. Сізге нақты айту керек па, осы күні сені алып қашам, дайын бол деп, жоқ әлде алып қаша берсе көне бересіз ба? Жоқ, сол келісіп екеуміз, мен ана жерде. Жоқ, айтты, алып қашам деді, бірақ нақты күнін айтпады, қыз баласы енді дайындалу керек, басқасы бар. Әлде сізге айту керек па? Иә, сол күні типа болады план сондай, и сол күні алып қашса деп ойлаймын. Ал Диана қалай қарайды екен? Ерасыл ма, білмеймін ғой, енді болсын деймін. Алып қашам десе, сізге нақты күнін айту керек па? Жоқ әлде алып қашам деген көне бересіз ба? Жоқ, ұзатылып шыққыңыз келе ма? Ана ханым, өзіне де айтамын, жалпы барлық Қазақстан білетін де шығар уже. Мен алып қашу енді келісіммен болса болады да, бірақ мен келісіммен де келіспеймін да, өйткені алып қашқанды қаламаймын. Как что қолдан ұзатылып, үйден шығып, кәдімгідей шығарып салғанды қалаймын. Оны даже айта кеткен де болатын. Абу, сіз қалай қарайсыз? Алдында талқылаған болатынбыз. Білмеймін, Анна ханым, ондай нәрсе негізі қыз бен жігіт егер де бір-бірін жақсы көріп тұрса, барлық нәрсеге келісіп тұрса, алып қашу ол нормально деп ойлаймын. Жоқ, мына кісі айтып жатыр да, енді екеуміз жүреміз дейді да, қыз бен жігіт тұра тұрыңызшы енді. Диана айтып жатыр да, алып қашам десе де, мен мысалы келісімімді бермеймін, үйден алып кетсін деген сияқты. Ба, білмеймін, ондай қатып қалған қағида жоқ деп ойлаймын. Егер де жігіт пен қыз бір-бірін шынымен де жақсы көріп тұрса, бір-біріне сенімді болып тұрса, жігіт екеуі алып қашам дейді, болды. Сол сияқты ғой. Мен өзім сенімді емессіз бе сіз, Диана, өзіңізге? Жоқ, сенімсіздікте емес, жаңа айттым ғой мен. Келісімен болса, өздері келісіп алып қашып кетер деп айтырмын да. Бірақ менің ойым, жеке өз басымның ойы, мен үйден алып шыққанда қалаймын деп. Алып қашса бүгінге дайынсыз ба? Алып қашып кетпейді, ана ханым. Мен қайдан білесіз сіз? Маған айтып қойған шығар. Мен... Көрермендер қалай ойлайсыздар, алып қашса жарасады ғой, а? Жарасады. Кім білет, мүмкін алдағы уақытта біздің жобамызда бір керемет жаңалық болатын шығар, көрерміз енді. Ал жақсы, таныстықтарыңыз жақсы өрбіп жатыр. Жалғастырғыңыз келе ма? Иә, жалғастырғым келеді, әлі танып білгім келеді. Жалғасады. Өте қуаныштымыз. Ал келесі жолы міндетті түрде ақылдасып келіп келіңдер.